Жаным Гүлназ, маған тұрмысқа шығасың ба? Шығам. Мә, күшті. Бірақ енді осыны мама, папа біле ма? Біледі. Қайдан біледі? Ойбой. О, көрші, қалай, бәрі жақсы ма? Қызым? Құда, біраз жұмды прекрасно. Жалпы достар, үй ішіне үй түксе, одан да жылы деген бар. Жылулық ол махаббат. Нағыз махаббат ол отбасында. Сахнада тұрған қазір бір отбасы.